Биыл қаңтардың бірінен бастап қазақстандық полицейлердің жалақысы артты. Құқық қорғаушылардың айлығын көтеру туралы бастаманы мемлекет басшысы өзінің 90 айындағы жолдауында айтқан. Осы бастамаға сай енді арнайы шені бар ішкі істер органдарындағы қызметкерлердің жалақысы 35322 теңгеге дейін өседі. Мәселен, аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы полиция подполковнигі бұған дейін айына 175562 теңге айлық алса, енді қаңтардан бастап олардың жалақысы 226405 теңгеге жетеді. Ал 5-тен 7 жылға дейін еңбек өтілі бар учаскелік полиция капитаны 134667 теңге айлық алады. Бұған дейін олардың еңбек ақысы 100618 теңге болатын. Сонымен қатар, аудандық деңгейдегі 5-тен 7 жылға дейінгі тәжірибесі бар тергеуші полиция майорының жалақысы 72535 теңгеден 117733 теңгеге дейін. Әрі орталық аппараттағы дәл осындай шені бар полицейлердің айлығы 97199 теңгеден 142397 теңгеге дейін өседі.